Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Менің аты жөнім Алдамжарова Жаңагүл Әбжәмиқызы, информатика пәнінің мұғалімімін. Онлайн мектепке қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы анимация құру. Сабақтың мақсаты Scratch бағдарламасында анимация мен оқиғаларды құруды үйрену. Балалар, анимация дегеніміз не? Видеороликке назар аударайық. Анимация. Анимация сөзі француз тілінен аударғанда «түрлүү» деген мағынаны білдіреді. Мультфильмдерді жасау өнері мультипликация деп аталады, ал анимация деген оның шетелдік атауы. Сонымен қатар, белгілі бір кейіпкерді тірілту үшін оның бір суретін бірнеше рет қайталап салады. Бірақ әр суретте оның әртүрлі қимылы бейнеленеді. Сонда біз мультфильм қарап отырғанда кейіпкер қимылдап жүргендей болып көрінеді, және оның сурет екенін байқамай қаламыз. Ең алғаш рет мультфильмда 1905 жылы американдық Блэктон мен Маккей жасаған екен. Балалар, анимация туралы ұғыммен таныс болдық. 1967 жылы Қазақстанда ең алғаш «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» анимациялық мультфильм жарыққа шығарылған. Картинаның режиссері, қазақ анимациясының негізін салушы Әмен Қайдаров. Балалар, жобаға анимация не үшін жасаймыз? Жобаға қарапайым суреттерді ғана қолданбай, эффект, дыбыс, қозғалыс беру арқылы анимация жасаған әдемірек көрінеді. Біз Scratch бағдарламасының блок түрлерімен бұрыннан таныспыз. Еске түсірейікші. Қозғалыс, түр, дыбыс, қылқалам, мәліметтер, оқиғалар, басқару, сенсорлар, операторлар, басқа блоктар қолданылады. Бүгінгі Scratch бағдарламасында балалар, біз блок түрінің 4 түрін қолданамыз. Олар оқиғалар, басқару, түр және дыбыс. Спрайттарды құру және оған анимация, фон, дыбыс жасау. Жобаға дыбыс, фон, анимация, мультимедиялық әсерлерді қосу арқылы өз жобамызды жасауға және түрлі қойылымдар дайындауға болады. Анимацияның негізгі идеясы суреттерді ретімен жылдам ауыстыру. Енді біз практикалық жұмысымызға көшейік. Тапсырма. Сынақнада әуен жүріп жатқанда фондық суреттерді ауыстыратындай етіп скрипт дайындау. Спрайттарды құру және оған анимация, фон, дыбыс жасау. Алдын ала жүргізілетін дайындық жұмыстары: бірінші, жұмыс үстелінде анимация бумасын құрып аламыз. Екінші, жобаға қажетті және фонға қажетті суреттерді анимация бумасына жүктеп аламыз. Ол үшін бізге интернет желісінен кез келген дыбысты, мысалы, ана туралы жыр әуенін және фонға қойылатын ана туралы суреттерді жүктеп аламыз. Ол үшін бірінші, біз тапсырма бойынша фондарды кірістіруіміз керек. Фон менюінен файлға фонды жүктеу, яғни біз интернеттен алдын ала алынып алған фонымызды жүктейміз. Бізде суретіміз экран бетіне толық болмағандықтан біз таңдау батырмасын шертіп алып, суретті ерекшелеп алып, көлденеңінен және тігінен суретті созамыз. Біздің фондағы суреттеріміз дайын. Енді бізде кейіпкер қажет емес. Кейіпкерді белгілеп алып, тышқанның оң жақ батырмасын басып, удалить командасын орындаймыз. Енді біз звук менюіне барып, дыбыс менюіне барып, файлдан дыбысты жүктеу бумасын ашып, интернеттен алынған ана туралы жырымызды
жүктейміз. Оқиғалар блогына барып, жалаушаны шертуді таңдаймыз. Екінші, дыбыс блогына барып, дыбысты ойнату командасын таңдаймыз. Одан кейін басқару блогына барып, үнемі командасын таңдаймыз. Келесі әрекетіміз төр блогына барып, фонды ауыстыру командасын таңдаймыз. Бізде фон 5 түрлі фон бар бізде. Сол үшін біз әрбір фонға бірінен кейін бірін өту үшін уақыт қажет болады. Ол үшін басқару блогына барып, уақытты күту блогын таңдаймыз. Уақытты күту блогына параметріне 2 деп өзгертеміз. Енді бізде 5 фон болғандықтан, мына 2 скриптіні бірге дублировать жасауға болады, яғни оның көшірмесін алу. Бұны біз 4 рет қайталаймыз. Келесі, мына жерде фонды ретмен қою үшін фонға бірінші фон таңдаймын. Екінші фонның өзгертуге үшінші фонға 3, төртінші фонға 4 суреттің атауларын кірістіреміз. Енді біз жасалған скриптімізді іске қосып көрейік. Іске қосып көру үшін балалар біз жасыл жалауша белгісін басамыз. Балалар, көрдіңіздер ме? Біздің жасаған жұмысымыз әуен мен фондарға анимация беріліп тұр. Жасалған жұмысты сақтау үшін файл, сохранить как, жұмыс үстеліндегі анимация бумасына барып, ана деген атпен сақтаймыз. Енді балалар, өз-өзіңді тексер. Мына суретте берілген скриптілерден қандай әрекеттердің орындалғанын көре аламыз. Scratch бағдарламасында неліктен бірнеше костюм таңдаймыз. Жарайсыңдар балалар. Біз нәтижесінде кейіпкерлердің үнемі қозғалыста болатын анимациясын көреміз. Scratch бағдарламасында кейіпкердің анимациялық қозғалысын анық көру үшін костюмдерді ауыстыру командасын қолданамыз. Енді біз осы берілген скриптілердің нәтижесін көрейік. Балалар, суретке мұқият қараңыздар. Қандай өзгеріс байқадыңыздар? Кейіпкерлерді не үшін өзгеріске келтірдік? Жақсы. Суретке мұқият қарасақ, кейіпкердің түсі мен іс-қимылының өзгергенін көреміз. Яғни, Scratch ортасында нысандар анимациясы мен бейші қыз оқиғасын құрдық. Кейіпкеріміз әуен ойнаған кезде костюмының түсі өзгеріп тұр. Қарасаңыздар, байқадыңыздар ма? Яғни біз іс-әрекетімен қоса костюмге түс эффект, яғни 30 түрлі түсті эффект бердік. Балалар, бүгін біз Scratch бағдарламасында қолданылған блоктар мен командалармен таныс болайық. Яғни, блоктар оқиғалар, басқару, түр, дыбыс блоктарын қолдандық. Және осы блоктардың ішіндегі командалар жалаушаны басу, үнемі, уақытты күту, түстерді өзгерту, эффект арқылы, яғни фон түсін өзгерту, костюм түсін өзгерту және дыбысты енгізу. Балалар, бүгінгі сабаққа барлығымыз жақсы қатыстық деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.